Ал энди азыр мен Мухаммед улу Райхан мен өнөрдө иштегем 40-50 жыл. Сонтон азыр мына судияга беретин күйлөрүмүздүн биринчи күйдүн тарыхын айтып берейин. Бул өрөлүгөр деген халыктын күйү. Бул күйлөрдүн чыгуу теги деген 1800 жылдарда мына аптырсыз күйлөр чыккан. Анын энди аптыр ким экенин, бирок биздин аулубуз өтө музыканын эң энди хор болгон аул, сол жактан алып келди го. Осы қазір өрөлүкер деген күйді тартам, өрөлүгер деген бір мықты жігіттің кераты болған ғой, өзі кедей жаңғы шешесі бар, содан сол өрөлүгерді байлар сұрайды, аламыз дейді, сатып аламыз дейді, бермейді. Содан сөйтіп жүргенде әлгі жігіт бір ұзақ жерден бір қыз айттырып алатын болып, соған кетіп қалады да, бейғам жүріп, бір екі ай жүріп атты өрөліп қоя береді ғой. Содан артынан сол жаңа билері бар, байлары бар, ана кератқа қызып соны алып кел деп бір неше жігітті қоя береді. Содан ол сол барып ауылды тауып, мен таудағы қойшылардан сынағы жігіт қайды, ол атын өріліп қоя берген дейді. Сол арада сол ауылдың мен де қойшылардың біреуі жаңа кереттің иесі жігітке, енді ол жездесі боп қалды, анадардың әпеке қарындасы біреуі шығар. Содан өрілгеріңді алатын болды, қаншама жігіт келді, сен енді айырылдың атыңнан, енді кет өзің дегенде сол өрілгерді ауыл бабыз деп таппайды. Сондағы қойшылардан Эй, қойшау, өрөлгер көрдің бе деп қазір айтады мына жерде, мына күйді. Енді қойшы айтады, өрөлгер көргім жоқ. Жездек ау дейді. Дегенде осы жерде мына өз 5 түрлі 5 несі бар варианты. Енді екінші вариант, енді үшінші вариантта әгі қыз өрөлгерді тауып алады, өрөлгер мында деп айғайлайды міне. Дегенде әгі жігіттер кеқіп қап, содан сасқалақтағанан екі өресі менен мінгесіп қап қашады. Сонда мына өресі мен қашқанын енді жүрісі. Дегенде қыз алтына мінгесіп келе жатып өрөнің біреуін өрө деген енді екі аяққа салғанға алдарды. Соны ағытып жіберіп енді қашып құтылады мен. Өрөдің енді бос өрө жоқ аяғына шапқан.
деп кутулупту.